Тенге Людин, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысатын қазақстандық спортшылар анықталды. Еліміздің ең үздік 6 теңгелушісі көшпенділер ойындарына тікелей жолдама беретін 3 орынды сарапқа салып, іріктеу ойындарында бақ сынасты. Спортшылар қос құлаш, бес белес, жеті құт стильдері бойынша сайысқа түсті. Еске салайық, теңгелу бойынша жарыс 11 мен 13 қыркүйек аралығында этноауыл аумағында өтеді.